Ауғанстан астанасында қонақ үйге шабуыл жасалып, 5 адам қаза тапты, тағы 5-еуі түрлі жарақат алған. Ақпарат бойынша шетел қонақтарының арасында танымал Парк Палас қонақ үйіне 3-4 қаскүнем аяқ асты баса көктеп кірген. Ланкестік әрекеттен ауғандармен қоса ақш пен үндістан азаматтары көз жұмған. Оқиға орнына жедел жеткен полиция қызметкерлері ланкестермен бірнеше сағат бойы күресіп шабуылдардың көзін жойды. Әзірге оқыс оқиғаға байланысты жауапкершілікті елдегі ешбір экстремистік ұйым өз мойнына алған жоқ. Антитеррорлық операцияның арқасында 45 адамды аман алып қалдық деп мәлімдеді жергілікті полиция басшысы. Шабуыл әдеттегідей жарылыстан, я болмаса күзетшілердің құрбан болуынан емес, қонақ үйдің ішінде басталған. Демек, содырлар ғимаратқа есебін тауып еніп кеткен. Қазір тергеушілер осы жайды анықтап жатыр.